иран президенті хиджаб киген әйелдерді мазаламаймыз деп отыр масуд пизешкиян жергілікті полиция бұдан былай қыз келіншектердің киіміне ескерту жасамайды деп сендірді бұған дейін хиджабты қате кеген үшін ұсталып полиция бөлімшесінде қайтыс болған 22 жастағы мақса аминидің оқиғасы елде жаппай наразылық қыласқан болатын ал масуд пизешкиян бұрынғы президент тікұшақ апатынан қаза тапқаннан кейін шілде айында билікке келген еді мемлекет басшысы өткізген алғашқы баспасөз жиынында хиджап кеймеген тілшілер де қатысқан мұндай жағдай ресми іс шараларда бұрын соңды болмаған екен иран президентінің мәлімдемесін жергілікті жұрт әлемдік бақ қызу талқылап жатыр алайда біріккен ұлтар өйімінің өкілдері өткен аптада иранда хиджап кию ережелерін сақтамаған тұрғындар әлі қатаң жазаға тартылатынын айтқан болатын тіпті бақылау күшійіп, орамал тақпаған қыз келіншектерді қудалау жалғасып жатқанын жеткізген